Жаңа ғана Lake Placid универсиадасынан жаңалық жаңалық келіп түсті. Қазақстан құрамасының спортшылары тағы 2 күміс медаль алды. Оған дейін шаңғышы қыздар қола жүлдеге қол жеткізді деген айтқанбыз. Осыдан бірер сағат бұрын қанатты шаңғышыларымыз командалық сайыста 2-ші орынды иеленсе, шорт-трек шеберлері де осы биіктен көрінді. Қазір тікелей эфирге шығып, осы қуанышты жаңалықпен кейінірек бөліскісі келіп тұр. Ендеше Жандос, сөз тізгіні өзіңізде. Армысың қуаныш, я бүгін шаңғышыларымыз, түске дейін шаңғышымыздарымыз қола жүлде дегенді бағана айтып өттік. Жаңа кешкісін осы жарыстың соңына таман қанатты шаңғышыларымыз күміс медаль иеленді. Енді жасыратыны жоқ, бұған дейінгі байрақты бәсекелерде біздің трамплиннен секіретін жігіттеріміз сіздердің ауылда жақындай алмай жүреді. Тайыптан тайып, міне универсиада ойындарында осымен бір алтын, екінші күмісті алып отыр. Енді бұған да үлкен дайындық жүргізіп келді жігіттер. 9 команда қатысқан болатын. Сол 9 команданың ішінен Қазақстан 2 команданы өкілеп жарысқа қосты. Ткаченко мен Данил Васильев өнер көрсеткен Қазақстанның бірінші командасы. Алғашқы іріктеу кезеңінен кейін топ бастап келе жатқан бірінші орында келе жатқан. Өкінішке орай соңғы финалдық кезеңде австриялықтар керемет секіріп біздің алдымызға түсіп кетті. Ал сол трамплинде жүрген кезде біз осы қазір тұрған шорт-трек аренасынан керемет жағымды жаңалық алдық. Яғни бүгін біздің шорт-трек шеберлеріне сәттілік серік болды. Олай дейтініміз, кеше 1500 метрлік қашықтықта кәрістер ешкімге дес бермеген еді. Қыздары да, ұлдары да бірінші, екінші, үшінші орындарды өзара бөліскен. Ал бүгінгі сайыстыға біз енді жүлде бұйырмайды деп ойлағанбыз. 500 метрде қыздарымызда, жігіттерімізде жартылай финалға жетіп жығылды. Өкінішке орай финалдық кезеңге шыға алмады. Одан кейін біз трамплинге кеткенде мұнда аралас эстафета командалық жарыс басталған. Сол кезде біздің жігіттеріміз, қыз жігіттеріміз, яғни Б финалында бас жүлде алған. Ал сәтін салғанда А тобындағы командалардың бәрі бірінен кейін бірі құлап қалып, біздің Қазақстанға күміс медаль беріп отыр. Енді міне сәттілік серік болды дегенді айттық қой. Дегенмен бұл аренада шорт-трек шеберлері әлі де Қазақстанның қоржынына медаль салады деген үміт басым. Өйткені ертең 1000 метрлік қашықтықта бақ сынайды. Біз жігіттеріміз Әділ Галиахметов бастаған біздің шорт-трек шеберлерде бұл 1000 метрлік қашықтық оң жамбасына келеді. Дәлірек айтсақ, дәл осы Америка жерінде 1990 айында өткен әлем кубогының кезеңінде Әділ қола жүлдегер атанған болатын. Ендеше осы универсиада жарысында да Галиахметов барын салып бұйырса қоржынымызға медаль салады деген ойдамыз. Яна хан сол секілді Еркебұлан Шамұхановтың да бүгінгі 500 метрде керемет нәтиже көрсеткенін айта кеткен жөн шығар. Еркебұлан егер осы қарқынын жоғалтпаса 1000 метрлік қашықтықта да біздің спортшылар жүлде алады деген ойдамыз. Енді командалық сайыста үздік ондықта келетін спортшымызда 3 алтын, 2 күміс, 2 қола медаль. Енді қоржынымызда қосып келген әлі де биатлоншылар бар, шаңғышыларымыз бар, мастерта жүгіретін хоккейшілеріміз бар. Ертең жартылай финалда Канадамен ойнайды. Сондықтан да бүгінмен әлі тоқтап қалмаймыз деген ойдамыз. Әзірге біздің айтпағымыз осы. Әріптес, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жандос, сізден сүйінші хабар күтетін боламыз. Айта кетейік, универсиададан тікелей байланысты әріптесім Жандос Айтбайұлы болды. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.